Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай қытырлақ, дәмді болып шығатын күнжут печеньесінің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен біз құрғақ табамызды отқа қоямыз, үстіне күнжутымызды салып, қоңыр түске енгенше қуырып аламыз. Орташа отта қуырыңыздар, қаттырақ отта күйіп кетуі мүмкін. Күнжутымызды қуыруға 7-10 минуттай уақыт кетеді. Енді осы аралықта духовкамызды 180-200 градусқа қыздырып қоямыз. Енді қамыр илеуді бастаймыз. Сары майымызды жақсылап араластырып аламыз. Мен вилкамен араластырып жатырмын, миксермен араластырсаңыздар да болады. Содан кейін жұмыртқамызды, шекерімізді салып, бір келкі масса болғанша жақсылап араластыратын боламыз. Мен қопсытқышымды ұнымыздың үстіне араластырып қойдым. Енді осы массаға ұнымызды салып, қамыр илейміз. Ең соңынан қамырымызға күнжутымызды араластырамыз. Ендігі кезекте пешіміздің табасын әкелеміз, пергамент қағазымызды жаямыз. Енді қолымызға су жаға отырып, печеньелерімізді дөңгелектеп орналастыратын боламыз. Бір ескеретін жағдай, қамырымызды бір-бірінен алысырақ орналастырыңыздар. Себебі пешке түскенде қамырдың көлемі ұлғайып, бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Міне менің печеньелерім 5-10 минут аралығында өте тез пісіп шықты. Ең бастысы, печеньеміз қоңырқай түске енген кезде ала берсеңіздер болады. Печеньелер өте дәмді, қытырлақ болып шықты. Менің балаларыма қатты ұнады. Сіздер де жасап көріңіздер, жақындарыңызды қуантыңыздар. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен бірге болған Тағамдар каналы.